Областық білім басқармасы өткен жылды қорытындылап, есеп беруге тас түйін дайынбыз деп отыр. Ал ағымдағы жылға жоспармен бөліспес бұрын барлық аудандарда ашық білім басқармасы күндерін өткізуді жөн санаған. Қазірдің өзінде 7 ауданда ашық сұрақ жауап кезеңі өткізілді. Бүгін Тараз қаласындағы педагогтар мен ата-аналар жауаптыларға көкейдегі сұрақтарын ашық жолдай алды. Жыл сайынғы өткізілетін ашық білім басқармасы күнінің мақсаты басқармамен халық арасындағы қарым-қатынасты жақсарту. Ең алдымен Рахия Сейтбекқызы басқарманың білім саласында атқарған жұмыстарын жіпке тізіп, ағымдағы жылға деген жоспармен бөлісті. Өткен жылы атқарылған ілкімді істерді де тілге тиек етті. Дәл осындай жиындардың арқасында түйткілді мәселелер шешімін тауып жатады дейді. Қазірдің өзінде кездесуге 2000-ға жуық, 2000-ден астам кездесуге қатысып, 300-ге жуық адам қабылдауда болды. Сұрақтардың көпшілігі барлық ауданға тән сұрақтарда бар. Біз сол сұрақтардың бәрін жинақтап, қазір өздеріне жауап беріп жатырмыз. Бірақтан сол сұрақтардың бәрін жауаптарын реттеп, жинақтап, біз өзіміздің сайтқа салып, газеттерге материалдар беріп, және өздеріне жіберетін боламыз. Жалпы барлығын толғандыратын сұрақтар, а жеке сұрақтарына шешімін таппаған сұрақтар сол жерге шешуге тырысып жатырмыз. Жылғандардың арасында көп қойылған сұрақтардың қатарында білім саласына енгізілген жаңа жүйе болды. Яғни үш тілде білім алудың маңыздылығы талқыланды мұнда. Сонымен қатар білім ошақтарының тапшылығы да кеңінен қозғалды. Ал жауаптылар алдағы уақытта үш ауысымды сабақ беруді толықтай тоқтатамыз деп отыр. Өйткені мектеп жетіспеушілігі мәселесін шешуді толықтай қолға алдық дейді. Ал шалай арасында мектеп соңы бойынша ол жеттегі балалардың санының қажеттілігі барлығы есепке алынған, сонымен қазір 600 орындық мектепке біз жер телімі бөлініп, 2018 жылы 23 миллион бөлініп жобалық құжаты дайындалды. Алла қаласа мамыр айында мемлекеттік сараптамадан шыққаннан кейін қайтадан қаржыға келіп тіреледі. Жаңартылған білім мазмұнына кезең-кезеңмен көшу биыл 3-ші жыл жүргізілуде. Ал Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесі өткен жылы 7 мектепке енгізілген болса, биыл оның саны 42-ге жеткен. Ал 3 тілде білім беру осыған дейін 45 мектепте ғана жүзеге асса, жаңа оқу жылында 277-ге өскен. Сонымен қатар балғындарды балабақшамен қамту деңгейі де біршама өсіп, 98% құраса, осы жылы оны толық 100%-ға жеткіземіз деп отыр. Перизат Қуатқызы, Азат Байтемір, 7-7 News.